Баршаңызға сәлем, сіздермен бірге мен Айдана Өміржан тәттілері. Бүгін біз осындай қытырлақ, әдемі ши бауырсақты дайындайтын боламыз. Олай болса, кеттік. Ол үшін бізге көп нәрсенің қажеті жоқ. Қажетті ингредиенттер құн, тұз, қант, жұмыртқа. Мен барлығын көз өлшемімен қарап саламын, сондықтан сізде солай жасасаңыз болады. Оның жарты бөлігін, тіпті одан азын салам. Және жұмыртқаны салам. Өзіңіздің қалауыңызша шамалы тұз саласыз. Сонан кейін қант саласыз. Және барлығын араластырамыз да жақсылап тұрып қамыр илейміз. Иін қандырып тұрып илеу керек қой. Және жұмсақ емес, кішкене қаттырақ болған жақсы. Үстіне қажетті мөлшерде ұн салып отырсаңыз да болады. Бұл менде 3-4 адамға арналған бір тарелкалық ши бауырсақ. Ал егер сіздерге қонақ келетін болса, міндетті түрде көбірек жасаңыз. Міне осындай әп-әдемі кішкене ғана қамырымыз пайда болды. Оны міндетті түрде целлофанға салып, тоңазытқышқа шамалы уақытқа қоя тұрамыз. Біраз уақыттан кейін алып шығамыз. Мүмкін 10, мүмкін 15 минуттан кейін. Одан кейін міндетті түрде кішкене үстіне, астыңғы бөлігіне ұнды сеуіп, жақсылап, оқтаумен жайып шығамыз. Негізі қамырды жұқарақ жайғаныңыз дұрыс, сонда қытырлап өте әдемі болып шығады. Бірақ мен қазір кішкене ортаңғы бөліктерін қалыңдау қыламын, себебі сіздерге қалыңдау болған қамыр қандай болатынын көрсеткім келеді. Осылай ұзыншалап турап аламыз және жіңішкелеп, бірдейлестіріп, әдемі ұзын ши бауырсақтарымызды тураймыз. Ши бауырсақтарымыз жабысып қалмасын деп шамалы ұн сеуіп, сол жерге туралған бауырсақтарды қойып шығамыз. Және қалғанының барлығын дәл осындай мөлшерде турап шыққандарыңыз дұрыс. Отқа майымызды қыздырып, жақсылап қайнадау деген уақытта бауырсақтарымызды саламыз. Және міндетті түрде араластырып тұрыңыздар. Екі жағы да бірдей болып пісуі тиіс. Мен мына жерде аз мөлшерде ғана салдым, сондықтан үстіне тағы да шамалы қосып жібергім келеді. Бірақ көп салудан қажет жоқ, өйткені ши бауырсақ жұмсарып кетеді. Әдемілеп қызарып шыққан уақытта сүзгінің көмегімен артық майларын алып түсіріп аламыз. Мінекей сіздерге дәл осындай тәп-тәтті, қытырлақ, өте әдемі, әсіресе балаларыңыздың сүйікті асына айналатын бауырсақты дайындайсыздар. Енді қыздар, мана көрсеттім ғой, кішкене қалыңырақ қылған кезде осылай аралары шамалы ашылып кетеді. Ал жалпы негізі идеалды құрамы мынадай, ешқандай ашылусыз болу керек. Видео ұнаса, міндетті түрде лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Каналға да тіркеліп кетіңіздер. Ас болсын, қыздар!